Армысыздар, жетісу арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда Аялым Сансызбаева, Сурдодырмада Айгүл Жұмашқызы. Сайлауға 12 күн қалды. Ел президенттігіне кандидаттардың үгіт-насихат жұмыстары қызу. Қазір жер-жердегі штаб өкілдері сайлаушылармен кездесіп, кандидаттарда ел аралап жүр. Қасым Жомарт Тоқаевтың штабы Қостанай мен Ақмола облыстарының тұрғындарымен жүздесті. Сапар аясында 6-тан астам кездесу өткізілді. Республикалық қоғамдық штаб мүшелері әуелі Әулиекөлде болып, өрттен зардап шеккен ауылдық ағайынмен жүздесті. Мұнан соң жергілікті жұртшылықты жиып, үгіт-насихат шараларын жүргізді. Ал Ақмола облысында штаб мүшелері жастар және педагогтармен кездесті. Фермерлер мен кәсіпкерлер де назардан тыс қалған жоқ. Республикалық қоғамдық штаб өкілдері ел аумағына 10 мыңнан аса іс-шара өткізді. Аймақтарда сайлаушылармен кездесу барысында ең шалғайдағы елді мекендерді толық қамтуды мақсат еттік. Қостанай облысына келіп, ең алдымен осы өрт шалған Әулиекөл ауданының жағдайын білу үшін сіздерге ең алдымен келіп отырмыз. Президентке ауыл халық демократиялық патриоттық партиясы атынан ұсынылған кандидат Жигули Дайрабаев Шығыс Қазақстан облысына барды. Өскемен тұрғындарымен кездесіп, қала іргесіндегі шаруа қожалықтарын аралады. Майлы дақыл өсіретін фермерлердің жұмысын көріп, күрмеулі мәселелермен танысты. Саяси бірлестік өкілдері бұдан кейін сүт және мал шаруашылығы кешеніне ат басын бұрды. Қазіргі таңда мына шаруалардың кейбір жерде пайдаланатын 2-3 алқапты ауыспалы егістің өзі мына жердің сапасын жақсартпайды. Ол жердің сапасын құртек сақтап тұрады. Мұнда 5-10 алқапты ауыспалы егіс бар. Міне соның арқасында мына осы Шығыс Қазақстан облысындағы осы шаруашылықтың жері жылдан жылға сайын сапасы өте жақсарып жатыр. Президентке кандидат Салтанат Тұрсынбекованың үгіт-насихат науқанының 16 күндігі қорытындыланды. Осы аралықта ол 6 өңірді аралап 15 кездесу өткізген. Кандидатпен жүздесуге 3000-нан астам адам жиналған. Салтанат Тұрсынбекова елордада өткен қазақ аналары дәстүрге жол республикалық қоғамдық бірлестік өкілдерімен кездесуінде осылай айтты. 16 күндік қорытынды тыңдап, жайланып, марқайып кетіп бара жатқан жайым бар. Жаңағы біздің қазақ аналар дәстүрге жол жобасының аналары да жаңағыдай көріп отырсыздар ғой, жүздерінен көңілгүйлерінің қандай керемет күйде кеткендерін. Президентке кандидат Нұрлан Әуесбаев үгіт-насихат жұмыстарымен Орал қаласына барды. Өңірлік штаб жұмысымен танысып, саяси науқан алдында жүргізіліп жатқан іс-шаралардың жай-жапсарын пысықтады. Қазір мұнда кандидаттың сенімді өкілдері мен волонтерлар қызу жұмысқа кіріскен. Тұрғындарға сайлауалды тұғырнамасын түсіндіріп, сұрақтарына жауап берді. Кандидаттың сайлауалды бағдарламасы бойынша 50-ден аса іс-шара өткізу жоспарланған. Бүгін біз Орал қаласына келдік. Осында жергілікті активпен кездестік. Кездесу өте тартымды өтті. Әртүрлі салалар бойынша сұрақтар қойылды. Президентке кандидат Қарақат Әбденнің Ұлытау облысындағы жұртшылығымен кездесуі жалғасып жатыр. Ол аналар және ардагерлер кеңесінің өкілдерімен, білім ошақтарының психологтарымен, ювеналды полиция қызметкерлерімен бас қосқан жиынға қатысты. Сайлауалды бағдарламасының басым бағыттарын түсіндіріп, сауалдарға жауап берді. Қоғамдағы өзекті проблемалардың бірі жасөспірімдер арасындағы суицидтің алдын алу тетіктерімен бөлісті. Мамандардың ой-пікірін тыңдады. Бұл тақырып қазіргі таңда өте өзекті мәселе. Мен психолог ретінде өз ойымды осы тақырып бойынша айттым. Және басқа да мамандардың пікірлерімен бөлістік. Өзінің бағдарламасымен таныстырып өтті. Дөңгелек үстел еркін тақырыпта өтті. Президентке кандидат Мейрам Қажыкен Ақтөбе облысындағы рельс зауытына барды. Бұл өндіріс орны жылына 200 мың тоннадан астам рельс шығарады. Кәсіпорын өнімдері ел нарығына және шетелдерге жеткізіледі. Кандидат қызметкерлерге сайлауалды тұғырнамасын таныстырды. Зауыт мамандары да сұрақ қойып пікір алмасты. Мұнан соң кандидат құрылыс цехының жұмысымен танысып, сайлаушылармен кездесті. Мұнда 500-ден астам адам еңбек етеді. Әрине, қоғам белсенді болуы керек. Ел азаматы ретінде маңызды сәт туғанда жауапкершілік сезіну қажет. Сондықтан сайлаушылар әр кандидаттың бағдарламасына қызығушылық танытып, танысып, өз таңдауын жасауы тиіс. Аялым Сансызбаева, жетісу арнасы.
Сөз ойдың айнасы. Бүгін сайлау алды теледебатқа қатысатын кандидаттар тізімі бекітілді. Орталық сайлау комиссия отырысында пікірсайыс регламентімен қатысушылар тізімі нақтыланды. Телевизиялық пікірсайыс 11 қараша күні Хабар арнасының эфирінде өтеді. Регламентке сәйкес президентке кандидаттың сайлау алдағы пікірсайысы 4 раунд бойынша ұйымдастырылады. Әр кезеңде пікірсайысқа қатысушылар өздерінің сайлау бағдарламасын таныстыруға, қарсыластарына сұрақ қоюға, сайлаушылардың сұрақтарына жауап беруге құқылы. Сондай-ақ сайлаушылар үндеу жасауға мүмкіндіктері бар. Қаулы жобасына сәйкес дебатқа Қарақат Әбден, Нұрлан Хәуесбаев, Жүгіли Дайрабаев, Мейрам Қажыкен, Ерлан Қошанов, Салтанат Тұрсынбековалар қатыспақ. Қазақстан медициналық санитарлық көмекті нығайтуға үлгі көрсетуде. Бұл туралы Тәжікстанның денсаулық сақтау және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің өкілдері Алматыда өткен дөңгелек үстелде мәлімдеді. Сонымен қатар жиында медициналық алғашқы санитарлық көмекті дамытудың негізгі бағыттарын іске асыру жөніндегі іс-шаралар жоспарларының орындалуы талқыланды. Кеңеске қатысушыларға жоспардың міндеттері түсіндірілді. Екі ел аурулардың басқару бағдарламаларын патронаждық қызметтің әмбебап прогрессивті моделін енгізуге арналған бағдарламаларды қорғалды. Қаржыландыруды қайта қарауға мектеп медицинасы, шұғыл көмек, біріктірілген үлгі мәселелеріне баса назар аударылды. Естеріңізге сала кетейік, қазіргі таңда елімізде 93 медициналық санитарлық алғашқы көмек орталығы жұмыс істейді. Сонымен қатар 2025 жылға қарай 500-ге жуық медициналық санитарлық алғашқы көмек нысанын салу жоспарда. Сегодня очень интересный день. Мы приветствуем делегацию из Таджикистана. Бүгін өте ерекше күн. Біз Тәжікстаннан келген делегацияны күтіп алудамыз. Олар Тәжікстан еліндегі медициналық санитарлық көмек көрсетудің жаңа реформаларын ұйымдастырумен айналысады. Олардың біздің елге келген себебі бізде бұл сала қалай дамып жатқандығын бақылап тәжірибе алмасуға келді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұйытқы болуымен Қазақстан және Тәжікстан елдері алғашқы көмектің озық үлгілерін көрсетіп, бір-біріне үйретеді. Автожол саласына білікті мамандар жетіспейді. Жастарға сала қажеттілігін ұғындыру үшін жол активтерінің ұлттық сапа орталығында ашық есік күн өтті. Онда аталмыш сала бойынша білім алып жүрген студенттер жиылып, орталық мамандары өз тәжірибелерін көрсетті. Леонид Кончаров атындағы Қазақ автомобиль жол академиясының студенттері филиал мамандарының жұмысымен танысты. Сондай-ақ жылжымалы диагностикалық зертхана ерекшеліктерін көрді. Ұлттық орталық инженерлері болашақ мамандарға зертхананың техникалық жабдықталуын және жол салу үшін қажетті материалдардың қалай сыналатынын көрсетті. Бүгін біз ашық есіктер күнін өткізіп жатырмыз. Ол не үшін керек? Оның керектігі бізде жол саласында оқитын, жоғарғы оқу орындарында оқитын жасөспірімдерді жол саласына баулып, өздерінің оқу орындарын бітірген соң басқа салаларға кетіп қалмай, жол саласында қызығушылығын арттырып, қызығушылығын қалдыру үшін ұйымдастырыватырмыз. Және де өздерінің оқу орындарын бітірген соң жұмыстарының қандай болатынын көрсетіп, жұмыс бабымен таныстыру үшін осындай шараны өткізіп жатырмыз. Жол сапасы орталығының мамандары студенттердің көкейінде жүрген сауалдарға жауап берді. Ел дамуында ерекше орын алатын саланы дамыту жолдарымен бөлісті. Сондай-ақ жол құрылысында ең көп сұранысқа ие мамандық жайын баяндады. Экскурсия қызықты әрі танымды болды. Әсіресе зертхананың заманауи технологиялық жабдықтары ұнады. Осы уақытқа дейін тәжірибеден өткенмін. Болашақта осы мамандық бойынша жұмыс істейтініме сенімдімін. Осы мекемеге алғысымыз шексіз. Себебі біздің студенттер қазіргі таңда шынайы болып жақтан жағдайды көре алады. Бүгін сіздермен бірге, бізде балалармен бірге жаңа құрылғылар, жаңа аспаптар, жаңа зерттеу нысандарын барлығын көріп, балаларымыз жақсы практикалық тәжірибелік не алды деп ойлаймын. Жалпы бұл ұлттық орталықта студенттер ақылы өндірістік тәжірибеден өте алады. Мұндай мүмкіндік білікті жастарды жол құрылыс саласына осы бастан тарту үшін жасалған. Ақбота Оралғызы, Аделя Жаркенова, Хангелді Ахметханов, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан. Кореяда пойыз рельстен шығып, 30 адам зардап шекті. Сондай-ақ сарапшылар әлемде медицина маманы тапшы деп дабыл қағуда. Толығырақ Жахан жаңалықтарында. Сеул қаласының орталығында пойыз рельстен шығып кетіп, 30 адам жапа шекті. Пойызда 275 жолаушы болған. Ол солтүстік Чола провинциясында Сеулден 18 шақырым жерде орналасқан Иксын қаласына бара жатқан. Пойыздың 6 вагоны рельстен шығып кеткен, оның 5-еуі жолаушылар вагоны болыпты. Әзірге осы желі арқылы өтетін пойыздар уақытша тоқтатылды. Болған жайтқа байланысты тексеру жүргізіліп жатыр.
Әлемде медицина маманы тапшы Британияның The Lancet журналы жүргізген зерттеу қорытындысы бойынша кадр тапшылығы мәселесі Оңтүстік Азия елдерінде болып тұр. Аталған аймақта 2,5 миллион дәрігер жетіспейді екен. Мұның бәріне климаттық дағдарыс пен әлемді жайлаған түрлі аурулар себеп дейді мамандар. Сондай-ақ сарапшылар дәл қазір әлемде 6 миллион дәрігер мен 30 миллион медбике керегін айтты. Бұдан бөлек 3 миллион тіс дәрігері тағы осыншама фармацевт қажет екенін жеткізді. Осыған байланысты мамандар ел үкіметтерін аталған мәселеге баса назар аударып, оны шешу жолдарын қарастыруға шақырады. Климаттың өзгеру әлем бойынша дене ауруларының өршуіне әкелуде. Жаңа патогендердің пайда болу қаупы артып жатыр. Сонымен қатар одан азық-түлік дағдарысы да белең алып барады. Сәйкесінше, тойып тамақ ішпейтін азаматтың ауруға шалдығу немесе көз жұму ықтималдылығы жоғарылайды. Сондықтан климаттық дағдарысты денсаулық сақтау саласындағы дағдарыспен байланыстыруға болады. Енді iPhone 14 Pro және 14 Pro Max сатып алам деушілер смартфондарын ұзақ күтуге мәжбүр болады. Apple өкілдері 300 мыңға жуық адам жұмыс істейтін Қытайлық Шенчжоудағы Foxconn кәсіпорнында енгізілген COVID-тік шектеулерге байланысты екенін хабарлайды. Мәселен, қазан айының басынан 10-ға жуық COVID жағдайлары анықталыпты. Сондай-ақ компания өкілдерінің мәліметінше, қараша айында зауыт өндірісі 30%-ға қысқаруы мүмкін. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор ақпараттарын негізінде дайындаған Шалқар Нұрмұхамбет, Жетісу арнасы. Түркістан облысында балабақша мен 25 үйді су басты. Ал Петропавлда құбырдың жарылуынан 5 әлеуметтік нысан мыңға жуық абонент сусыз қалды. Кезек ел жаңалықтарында. Атыраудың экологиялық ахуалын жақсартып көгалдандыру керек. Бұл туралы Қасым Жомарт Тоқаев өңір тұрғындарымен кездесуде айтты. Экология халықтың денсаулығы мен тұрмыс сапасына тікелей әсер ететіні белгілі. Сондықтан табиғатты қорғау мемлекет үшін ең маңызды міндеттің бірі. Зиянды заттардың шектен тыс шығарылуына жол бермеу қажет. Қатаң бақылауда ұстау керек. Табиғатты қорғау мәселелерінің нақты шешімге жұмсалуы тиіс. Ауаның ластануына қатысты тағы бір мәселе қоқыс полигондары. Атыраудың іргесіндегі ескі қоқыс полигонын ретке келтіру керек. Сондай қатты тұрмысты қалдықтарды іріктейтін жаңа кешенді тездетіп салу керек, деді Қасым Жомарт Кемелұлы. Түркістан облысының Төлеби ауданында толассыз жауған жаңбырдан кейін 25 жер үй мен балабақша ауласын су басты. 7 қарашада сағат 17:30-дан бастап Түркістан облысында толассыз жауын шашын болды. Салдарынан облыстың жекеменшік балабақша ауласы мен 25 жер үйді су басты. Жағдай Түркістан облысының әкімдігі мен төтенше жағдайлар департаментінің бақылауында. Арнайы мобильді құтқару жасағы құрылып, іске қосылды. Қазіргі таңда 200-ден аса қап төселді. Су жиналу ықтимал жерге тағы да 300-ге жуық қап төсеу жоспарланып отыр, дейді мамандар. Петропавлда құбыр жарылып, 14 көпқабатты үйдің 825 пәтері. 5 әлеуеттік нысан судан ажыратылды. Апат орнында мамандар жұмыс істеп жатыр. Қызылжар су жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің мәліметінше, Петропавлдағы Абай Жұмабаев көшелерінің аралығында диаметрі 800 мм суық су құбыры жарылды. Салдарынан қалада бірер сағатқа су беру тоқтатылған. Топтаманы ғаламтор ақпараты негізіне дайындаған Әдемі Нұрланқызы, Жетісу телеарнасы. Отан сүйгіштік, ұлттық рухтың асқақ белгісі. Бүгін Қонаевта осы атауымен облыстық әскери патриоттық форум өтті. Мұнда әр саланың озы өкілдері жиылды. Сондай-ақ облыстағы жас сарбаз қозғалыс мүшелері, әскери клубтар мен кадет сынып оқушылары қатысты. Әскери патриоттық форум жас өспірімдердің рухын нығайтуға бағытталған. Ал әлем елдерінде көк байрағымызды биікке көтеріп, ел намысын қорғап жүрген спортшы Ардақ Назаров патриоттық сезім жайын елден ерек біледі. Сондықтан бүгінгі шарада басты назарда болып, өскелең ұрпаққа ел мен жер қадірін, тәлім тәрбие мен адамгершілік қасиеттердің маңызын айтты. Енді осы інішектеріміз бен қарындастарымыз ертең ауылдарына барып, осындай үлкен кездесу болды. Біз қазақ деген көңілді арқан ел екеміз. Елдің аманаты біздің қолымызда екен. Ата-анамызды сыйлайық, ұстаздарымызды құрметтейік. Жақсылыққа жүрегіміз жақын болсын деп, осы бүгінгі көрген түйгендерін, білгендерін мына бүгін ел сүйетін Қонаев атамыздың атында қаладан ғибрат алып, еліне барып, жастарға сөйлеуіне ұйытқы болып атса, қандай жақсы. Шара барысында әр ауданнан келген қыз жігіттер өзара жарысты. Жігіттер жағы спорттық жаттығу жасаса, қыздар Абай Мұқағали сынды ақындар өлеңін оқыды. Мұқағали Мақатаев, Арман Қуып. Айтпашы, айтпасаң да білем білем. Білемін де күлемін ренжімен. Әзірге көзімді ашық, көңілімді ашық, жыланды ажыратам жылындыден. Мүмкін қақың бар шығар мақтануға. Алайда асып, тасып, ақтарылма.
кімдер болып ал, кімдер болмай жатыр аумалда төкпел шақтамына. Жүлделі орын алғандарға ақшалай сыйлық табысталды. Оқушылар әлем чемпионымен кездесіп тәлімін алған наразы. Қазіргі таңда бір сағатта бұлай адам сезім патриотын ояту мүмкін емес, бірақ сол жағдайды Ардақ ағамыз барынша қолынан келген жасап, осы жерде қанша көп 300-400 адам баланың ішіндегі патриот сезімін оятты. Осы іс-шара форум дейді ғой. Қазіргі таңда осындай форумдар қазақтың еліне жетіспеуде Ардақ ағамыз соны сезініп, біліп, қазіргі таңда осындай іс-шаралар істеп жатқан ағамыз үлкен қолдаймыз. Салтанатты шара соңында әншір қалып, Іле ауданынан келген кадеттер мен Қонаев қаласының жас десантшылар әскери клубы көрініс қойды. Ақбота Оралғызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан. Өрт сөндірушілер кроссфиті. Алматы облысы Талғар ауданында тұңғыш рет құтқарушылар арасында ерекше спорттық сайыс ұйымдастырылды. Өңірден жиналған төтенше жағдай қызметкерлері жарысқа белсене қатысып, сайысты тартысты өткізді. Мұндағы басты мақсат мамандардың физикалық тұрақтылығын тексеріп, саламатты өмір салтын насихаттауды көздейді. Күтпеген жерден оқыс оқиға, халықпен қоршаған ортаға төнген қауіп. Олармен күресудің жолдары да сан түрлі. Төтенше жағдай қызметкерлері кез келген жағдайға сақадай сай болуға жет. Сондықтан үнемі кәсіби біліктілігін арттыру және физикалық қиын жаттығуларды қайталау маңызды. Спорттық сайысқа 40-қа жуық өрт сөндіруші мен құтқарушы қатысты. Бұл спорттық шара бізде алғаш рет ұйымдастырылды. Мақсаты салауатты өмір салтын насихаттау және өрт сөндірушілер кроссфитін дамыту, дайындықтарын пысықтау. Сайысқа жеке құрамның 13 тобы қатысып, бақ сынады. Өрт сөндіру кроссфиті бұл шыдамдылықпен күшке арналған. Негізінде аэробты, гимнастикалық және ауыр атлетика жаттығуларынан тұратын бағдарлама. Жарысқа қатысушылар бірнеше кезеңнен бақ сынады. Олар формада және сығылған ауа аппаратында кір көтеріп, штангамен отырып тұрды. Шинаны аударып дөңгелетіп, өрт сөндіру түтіктерін орады. Бұл жаттығуларды олар жылдамдыққа орындауы тиіс еді. Бұл біздің күнделікті істеп жатқан жұмысымыз болғандықтан, бұл аса қиындық тудырмайды бізге. Сонымен қатар бұл өзімізді шынықтыру және әр үлсін бір-бірін мақтылығын біліп, күшілігін танытып, бір-бірімен танысу мақсатында бұл. Жарыс қорытындысы бойынша бірінші орында Ақши ауылының өрт сөндірушісі Дархан Жамамұратов алды. Ал төтенше жағдай жасағы арасында Ұйғыр ауданынан келген Радик Қасымов топ жарды. Шара соңында ұйымдастырушылар бұл ерекше эстафетаны Жетісу облысына жолдайтынын тілге тиек етті. Мадина Бирқызы, Аделя Жаркенова, Хангелді Ахметханов, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан. Талғар ауданында қазақ күресінен 3-ші ашық турнир өтті. Оған 7 облыс пен 2 қаладан келген 14-15 жастағы жасөспірім қатысты. Бас жүлде халықаралық деңгейдегі спорт шебері Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген бапкері Еркін Сайдақов атындағы кубок. Талғар қаласының спорт мектебіне 150-ге жуық балуан жиналды. Олар 38-ден 75 келге дейінгі 10 түрлі салмақта күш қарымын көрсетеді. Өзара бақсынасып ұлттық спортта кіл мықтыны анықтайды. Жарыстың бас төрешісі спортшылар жақсы дайындалған, оң нәтиже көрсетуде дейді. Жарыс өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Еркін Сайдақов ағамыздың жарысы еңбек сіңірген жаттықтырушы, әлем, Азия чемпионы, жүлдегері. Бұл кісінің жарысына қазір бүкіл Қазақстаннан келді десем болады. Қызылорда облысы, Алматы қаласы, Жетісу облысы, Талдықорған, сосын Шымкент қаласы, Ақтөбе, Жамбыл облысы және де Қостанайдан келді балуандар. Мықты балуандар келген, жақсы күрес көрсетіп отыр. Екі күнге жалғасқан жарыс барысында балуандар Еркін Сайдақов атындағы кубокқа таласты. Білігі мен санаты жоғары бапкердің өзі де турнирдің басы қасында жүрді. Айтуынша, қазақ күресі ұлттық бренд болғандықтан қалада да, ауылдық жерлерде де бірдей дамуы қажет. Ұлттық күресіміз болғаннан кейін, мен ойлаймын, бұл қазақ күресі біздің ұлттық брендіміз болу керек. Әрбір қазақтың баласы осы қазақ күресімен міндетті түрде айналысу тиіс деп ойлаймын. Мысалға алып қарайтын болсақ, Жапонның өзінің дзюдо күресімен мысалға Жапонның әрбір азаматы айналысады. Сол сияқты мен ойлар едім, осы қазақ күресімен біздің әрбір қазақтың баласы айналысу керек деп. Енді Алматы облысында қазақ күресі өте қарқынды дамыған, нәтижелерде жаман емес. Әлем чемпиондары бар, әлем чемпионатының жүлдегерлері бар. Мына Азия чемпионаттарында топ жарып жүрген осы Алматы облысының балуандары баршылық. Бірақ сонда да болса, енді біздің үлкен үмітіміз
осы біздің ұлттық күресіміз, ұлттық брендіміз олимпиадалық ойындарға кірсе. Облыстық турнирдің қорытындысы бойынша 38 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде Алматы қаласының спортшысы Болат Бекнер көш бастап тұр. Ал ең ауыр салмақта бірінші орын облыс палуаны Тоқтар Батыржанға бұйырды. Жүлделі орын емзенген барлық спортшыға медаль мен сыйлықтар табысталды. Ақбота Оралғызы, Аделя Жаркенова, Ханкелді Ахметханов, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан. Бүгінгі түскен ақпараттар легі осы, жағымды жаңалықтармен жүздескенше.